Радио қазақ тілді хабарларын одан жалғастырады. Екібастұздық әнші, Қарапай Жұмабек жайы жазған әннің көңіл тербеткен деген музыкалы радио тұсынан. Тыңдаңыздар өнерсер қауым. Әлемдегі құдіретті күштің бірі ән деп ойлаймын. Әсіресе кейін дала төсінде боз торғай шырылымен таңды қарсы алып, бұлбұл үніне бой балқып, аққан су, ұшқан құсты, тал суретті тербеген самалды әнді жүрді. Өлеңді өзіне кеткен қазақ үшін әннің орны ел. Сондықтан да шар халқымыздың әнге, өнерге деген көңілі кең даласындай дархан болуы. Екінің бірі әнші дейміз. Десек те, көңіл тербетіп, көкірегіне жылы жыр әнді есту бір ғанибе. Бүгін біз өнерді өз өрнегімен өрбектеп жүрген Екібастұз қаласынан Жұмабеков Қаратайды шақырған едік. Осы жерде кезекті әнге берсек. Қаратайдың орындауында Бәкір Тәжібаевтың туған жер әнін тыңдайық.
естіген тыңдаушылар бұл кім, қайда жұмыс істейді екен деп елеңдесіп қалғаны даусыз. Енді өзіңіз айтып берсең. Мен өзім Баянауыл ауданында Жасыл совхозында туып өстім. Анау әнге мен бала кезден құмар болдым. Өйткені біздің семьяда әкем де домбыра тартып, шешем де ән айтып, кішкентай кезден соған үйрене бастадым. Содан мектепке барғаннан кейін кружокторға қатысып, домбыра болуға. Содан домбыра үйреніп, кейін кезде сол әнге қосып, солай тартып үйреніп кеттім. Қаратай мектеп қабырғасында жүріп, аудандық облыстық байқауларға қатысқан. Алғаш рет облыстық радиоға да баланың даусымен ән салғаны есінде мәңгі сақталды. Әрине, өнер жолындағы талпынысы жаман болған жоқ. Оның айғағы байқауларға қатысқандағы ие болған көңіл грамоталары. Ол Семей қаласында өткен аймақтық республикалық байқауға қатысып, бірінші орынға ие болып, дипломмен наградталған.
Талдыкорған, Павлодардан келген әншілер өнер додасына түскен еді. Облысымызда өткен жайылым санын 150 жылдан арналған үлкен тойда да Қаратай жүлделі 2-ші орынға ие болды. Бұрын ішкі істер бөлімінде жүргізуші болып істеген кездерінде бірнеше рет қалалық ішкі істер бөлімінің намысын қорғап, өнер додасына түсіп, жүлделі 1-ші орынға бірнеше рет ие болды. Әрине, қалалық, мекемеаралық өнер сайыстарында да Қаратай өз өнерімен көмірші Екібастұз тұрғындарының көңілінен шығып алғысына бөлінген. Енді Қаратайдың орындауында қалғаны Баянауылды тыңдай, әңгімемізді әрі жалғастырсақ.
репертуарына енгізуі кездейсоқ емес. Ол Баянауыл ауданының Жосалы, қазіргі Аймауыт совхозының тумасы. Қазір қай жерде болмасын өнерлі жастар топтасып ансамбль құрып жатады. Осы жөнінде тыңдаушыларға өзің айтып берсең. Қазір Екібастұз қаласында жедел жәрдем машинасын істеймін. Осы Екібастұзға келгенде мен ең бірінші Жайдарман деген ансамбльге қатысқанмын. Біздің жетекшіміз Қалыбек Туғанбаев деген жігіт болды. Ол көп нәрсе үйрендім одан Қалыбектен. Одан кейін бір жағдаймен қызметін ауыстырып Қалыбек, сол ансамбль тарап кетті. Кейін Жақсы Оқым деген ансамбльге қатысты. Онда Мәдина Боранова деген халық әні тобылғы сайды. Отбасы жайлы айтып өтсең артық болмас еді.
бұл көпшіліктің көкейінде жүретін көп сұрақтардың бірі ғой. Менің 3 балам бар. Енді үлкенім Руслан 8 класста оқиды. Одан кейін Салтанат деген қыз балам бар, 6 класста. Кішілім Жасұлан 3 класста оқиды. Үшеуі де өнерге сондай үйренгісі келіп талпынып жүр қазір. Ал енді Русланның орындауында